Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықлар информациялық бағдарламасы. Жоғары оқу орындарында білім алып отырған зерек ізденушен жастардың инновациялық идеяларын стартап жобаларын қолдап-қуаттау мақсатында Жастар академиясы клубы шөлкеместірілген. Нөкс қаншылык институтында студент жастардың ілімі зерттеу жұмыстарына қызығушылығын арттыру мақсатында Жастар академиясы форумы өткерілмекте. Ләжға кәсіптесімізде қатынасып отыр. Біз тікелей эфирге байланысуға әрекет етеміз. Мархамат Ниязбек, сіз эфирдесіз. Білім һәм инновация жаңалықларының тұрмысқа енгізілуі әрбір тарауды рауаждандыруда ахмиетлі сапынады. Ілімге қызығушы жастардың қатарын көбейту, сондай-ақ оларды қолдап-қуаттау мақсатында жоғары оқу орындарында Жастар академиясы форумы өткерілуі дәстүрге айланған. Нөкіс кәншілік институтында өткерілген нәубеттегі осындай ілаж дауамында бұлдаргайда оқып отырған студенттердің тау-кан санатын рауаждандыру бағдарындағы ілми жойбарлары, стартап идеялары, презентациялары өткерілді. Біздің әзіргі сөйбетлесіміз Нөкіс кәншілік институтының зерек студент жастардың ілми жойбарларын шөркелместіру бөлімі басшылығы Гүлмира Мырзатаева. Гүлмира, бүгінгі форумның мақсаты һәм оннан күтіліп отырған нәтижелер қандай? Бүгінгі Нөкіс кәншілік институтында шөркелместіріп отырған Жастар академиясы форумының тикарлық мақсаты студент жастардың студент жастармен бірге сөйлесу сапалылығын асыру, студент жастардың бос уақытларын мазмұнын шөркелместіруге қаратылған. Бүгін Нөкіс кәншілік институтымызда шөркелместірілген Жастар академиясы форумында тек қана Нөкіс кәншілік институты студент жастары емес, Нөкіс мемлекеттік педагогика институты, тату Нөкіс филиалы студент жастары, Самарқанд ветеринария университеті Нөкіс филиалы, сондай-ақ спорт университеті студент жастарды өздерінің сілембелері көргізбелеріменен белсене қатынасты. Сондай-ақ кеше республика бойынша өткерілген Мырзалығыбек Варшылар таңдауының Қарпақстан республикасы басқышы жеңімпаздары да өздерінің сілембелері һәм презентацияларыменен біздердің студент жастарымызға кеңінен таныстырып өтті. Не сіздің дәргайда ілми инновациялық стартап жойбарлар тарауында қандай жаңалықлар жүз беріп атыртты? Бүгінгі күнде институтымыз профессор оқытушылары тарапынан бірқанша ілми жойбарлар әмелге асырылып атыртты. Шпалы лай ісілеп шығару технологиялық атамасында жойбарымыз бүгінгі күнде әмелде жүріп барып жатыр. Оған мемлекетіміз тарапынан сондай-ақ Науаи мемлекеттік кәншілік һәм технология университеті тарапынан бірқанша қаржылар ажыратылған һәм бүгінгі күнде жойбардың істері тамамлану алдында тұрып тұр. Не бұл жойбарларды әмелетте қолдану бойынша бір қандай жұмыстар алып барылып жатыр? Мұнда біздерде профессор оқытушыларымыз тарапынан тебінбұлақ қан металлургия менен біргелікте сояқта әзірлеу жұмыстарын алып барып жатырды. Жойбар нәтижелері бойынша керекті орындардан анализдер тапсырылған, нәтижелері алынған һәм мүмкінде жақсы нәтижелер күтпектеміз солардан әмелге асыру бойынша. Әлбетте бүгінгі күнде елімізде зерек студент жастар көп. Өткеріліп отырған бұндай ілаждар олардың қатарының еледе көбеюіне, олардың ілім һәм инновация тарауындағы жұмыстарын қолдап-қуаттау һәм оны тұрмысқа енгізуде ахмиетлі сапынады. Рахмет, студия. Рахмет, Ниязбек. Мағлұматлар үшін бағдарламамыз болса, дауам етеді.